Сәуле Жанпейісова, дәстүрлі ән өнерін насихаттаушы, әнші, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, дарын мемлекеттік сыйлығының иегері. Менің анам Шәріп қыз Әлима, 1937 жылы дүниеге келген екен. Біздің енді аталарымыз көп қиыншылық көріп, енді көп жерді көшпенді ретінде өткен. Анау түбіміз сол Еділ мен Жайықтан бастау алса, кейіннен арқа жерінде сарыарқа, одан Бетпақдала менен сол 32 жылғы ашаршылық тұсында оңтүстікке келген екен. Негізінде анам осы Байжансай дейтін оңтүстік Қазақстан облысындағы жерде дүниеге келген деп айтады. Бірақ енді біз анамызды көрмедік десе де болады. Сол 69 жылы мен сол 3 жасқа жетер жетпес шағымда анамыз өмірден өтіп кетті. Біз 4 бала қалдық. Менің есім сол 2 жастан бастап кірді. Енді анам анда-санда сол ауруханадан бір келгені есімде. Одан кейінгі менің есімде көз алдымда қалып қойғаны анамды о дүниеге аттандырған күн. О дүниеге аттандырған күн болды. Есін алдында кигіз үй тұрды. Соның ішінен көріп қалған болуым керек. Менің есімде кигіз үйді айналып, әйтеуір соның ішінде анам жатқанын білем. Бірақ мені ішке ешкім жібермей қойды. Мен кірем деймін, апалар жүрді кіріп шығып, бірақ мен ішке кіргізбейді. Содан кейін анамды шығарып алып кетіп бара жатқан сәт есімде қалды. Сол үлкен әуілде ортада жалғыз өзім сол жылап тұрдым. Менің екі әпкем енді олар бірақ балалармен бірге сыртта тележканың үстінде ойнап жүрді. Беттері қып-қызыл болып, сол қолдарында әйтеуір бір тәтті-мәттілері бар. Мен оларға қосылмадым жалғыз өзім. Сонда әуілінің ортасында жалғыз өзім жылап тұрған кезде үлкен оң жақта сарай болды. Сол сарайдың алдында ақ жаулықты аналар отырған, солармен бірге отырған анамның шешесі Қантгүл дейтін апамыз еді. Сол кісі келіп мені құшақтап, жылап бауырына басып, келеді тәтең, келеді, жылама жаным деп менімен қосылып жылады. Анам өмірден кеткеннен кейін бізді әжеміз тәрбиеледі. Ол кісінің аты Зейнеп болатын. Екі ұлдың ортасында жалғыз өскен, өжет мінезді, қайсар әйел болатын. Әжеміз сол батыр мінезді, түрік кескіні жалпы Дина Нұрпейісоваға ұқсайтын. Бетің бар, жүзің бар демейтін, бетке айтатын, тура сөйлейтін, әменгілеуді білмейтін, біреуге жағымсынуды білмейтін сондай өткір мінезді өжет әйел болды. Құдайдан тілеп, көпке дейін өздері баласы болмапты біздің атамыз менен әжеміздің. Менің атам Жанпейіс. Ол кісі де бір қапсағай денелі, үлкен бір текті жердің баласы болған ғой. Сол осы апамызды алғаннан кейін көпке дейін балалар болмай, біздің атамыз сол 50-ге таянғанда, апамыз 40-қа таянған шағында Құдайдан сұрап, жалғыз ұл берген екен Алла Тағала. Менке сол әкеміз стаханшылық 36 жылы дүниеге келді. Содан ары қарата әкемізді жалғыз ұлым әжеміз арқалап жүріп, қанатқа қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай жеткізеді баласын. Әрине ол заман үшін ол өте қиын заман болды. Жалғыз басты жесір әйел, жалғыз мүгедек ұлын жеткізу ол оңай шаруа емес. Бірақ біздің апамның қайраткерлігі, қайсарлық мінезі біздің әкемізді сондай дәрежеге жеткізді. Сөйтіп кейін мектеп бітіргеннен кейін әжеміз менің балам мұғалім болады деп әкемізді Қызылордадағы Гоголь атындағы сол кездегі педагогикалық институтқа оқуға тапсыртады ғой.
Ол кез үшін ішінде де мұғалім дейтін өте бір қасиетті, ең бір мәртебелі мамандық болатын. Мұғалім келе жатыр деген кезде қай бала болмасын, бас киімін алып тұра қалатын. Ол бір генерал келе жатқан сияқты болатын еді ол бір кездері. Мінекей менің әкем сондай мұғалім ұстаз болды. 40 жыл мектепте ұстаздық етті. Ол кісінің мектептегі сабақ беру методикасын және ол кісінің балаларға деген сабақ беру барысындағы түсіндіру, әсіресе мынау әдебиет дейтін біздің қазақтың тілі, кәдімгі басын ашып миына құйып берген сияқты етіп әкем түсіндіретін еді. Ол кісі өте шешен адам болды. Артық сөз сөйлемейтін. Мінезі жағынан шынында да біздің апама өзінің анасына тартқан деп айтсақ болатын еді ол кісіні. Еш уақытта жарамсақтануды білмейтін. Ол кісі де өте шыншыл патриот адам болды. Әкем менен әжемнің маған берген сондай тәлім тәрбиесінің арқасында менде бүгінге дейін мінекей аман-есен келе жатқандығым деп ойлаймын. Абыройменен келе жатқандығым. Себебі бұған дейін мен қаншама жерлерде қызмет жасадым. Анау Қазақконцертте әнші болып жүргенде енді ол халықтың өз алдына әншіліктің өзіндік бір жауапкершілігі бар. Екі иығымда бір екі тонна жүк жүрген сияқты сезінетін едім. Кейіннен енді қызметке араластық. Егер де мен әкем осындай маған тәрбие бермесе, мүмкін мен қазір осы жерде отырар едім, отырмас едім. Осы әңгімемді айтып. Себебі Атырауға барған кезде де, Жамбылға келген кезімде де әкем маған құлағыма құйумен болды. Еш уақытта мемлекеттің мүлкіне қолың түспе. Алтын көрсе періште жолдан таяды. Егер де сен қандай да бір ақшаға қызығып, дүниеге қызығып, өзіңнің ағадал жолыңнан таятын болсаң, ертеңгі күні сенің артыңнан биттей де бір абыройың төгілетіндей іс болып жататын болса, сені алып шығатын менің шамам жоқ қызым. Сондықтан қай кезде де ағадал жүр. Әрбір асыңды адалдап іш, қара су менен қара нан жеп отыр, бірақ еш уақытта әлгіндегідей жаман істерге барма. Деді. Шында да маған ол үлкен сабақ болды. Менің осы өнерге келуіме дейінгі кездің өзінде мені әкем көп тәрбиеледі. Осы жақта Алматыда оқып жүрген кезімде ауылға жиі барып тұрамын студент кезімде. Сонда әкем әрдайым маған барған сайын: "Қызым, еш уақытта аузыңа ана арақ деген пәлен алушы болма" дейді. "Темекі шегуші болма. Сабағыңа дайындал. Әніңді жатта. Ағайыңның ұстазың айтқанын жаса" деп мені әрдайым барған сайын соны құлағыма құюмен болды. Сонда мен айтамын, әке, мен ішпеймін арақ, темекі шеккен емеспін деп. Бірақ сірәда дегенім ғой, өнердің жолы ол оңай болмайды қызым. Сондықтан қызым, өзіңе өзің етек жеңіңді жинап жүр. Еш уақытта артық іс жасама деп үйретті. Ал апамыз, әжеміз өте қатал адам болды. Бізді әсірсе бойжетіп келе жатқан кезімізде жаңағы менің анамнан үш қыз болдық, менен үлкен екі әпкем болды, одан кейін мен, кейінгі анамыздан тағы екі қыз болды. Біздерді еш уақытта жаңағы кешкілік, әлгі ауылда вечер дейді ғой, сондайға жібермейтін. Жіберсе де бір сағатқа ғана барып келесің дейді. Егер сол уақытысында қайтып келмейтін болсақ, ақ таяғын алып кәдімгі сол үйге келіп алдына салып қойып келетін. Көрдіңіз ба? Сонда әрдайым айтып отыратын еді: "Қызға 40 үйден тыю, қала берсе 40 күннен тыю" деген. Қыз бала бесеуі жүрмеу керек деп бізді солай етіп әжеміз тәрбиеледі. Менің әкемнің нағыз ұстаз болғандығының бір дәлеліндей өткен жылдың 2016 жылдың 25 мамыр күні дүниеден өтті. Айтып отырмын ғой, 40 жыл мұғалім болды әкеміз мектепте. Алдынан бір адам кесекөлденің өткен жоқ. Ол кісіні бүткіл ауыл сыйлады, ағай деп сыйлайтын. Айтады ғой, өзінің ата анасына жақсылық жасаған бала Құдайдың рахметін көремейді деп. Шынында да мен қандай да бір жақсы істесем, менің әкем қуанатын болды, әкемнің мәртебесі өссе екен. Менің ауылда әжем марқайып қалып жатырау деп теледидардан шығандасында ән салатын кезімде де соны ойлап отыратын едім. Мінекей сол әкем былтырғы жыл өмірден өтті. Біз перзенті ретінде ол кісілерге мәңгілік қарыздармыз деп ойлаймын. Менің әкем әдебиетші болды. Қазақтың ең шұрайлы тілі деген бұл мынау мақал мәтел
бата шешендік сөздердің ішінде ғой. Мінекей сондай дүниелерді мен әкем көп жинаған еді. Мінекей сол кісінің жинаған қойын дәптеріндегі осындай қазақтың мәйекті сөздері. Одан кейін ол кісінің замандастары 80 жасқа 3 ай қалғанда өтті. Әкем өзі жалғыз болғаннан кейін әкесінен әлгінде етіп айырылды. Анасы жалғыз басты болды, көп қиыншылықты көрді. Одан кейін алған жары жастай кетті. Одан біз 4 бала қалдық, оның барлығын жеткізу. Одан кейінгі шешеміз жас болды, оксиден 15 жас аралық кіші болды. Оны тәрбиелеу. Шешеміз ол кезде мектеп-интернатта оқитын, мектепті де бітірмеген кезде екінші қазіргі мамамыз. Сонда ол кісі келгеннен кейін кешкі мектептен оқып, кейіннен әкем дипломын алып берді, мектеп бітіргендік жөнінде аттестатын алып берді. Соның барлығын үйлестіріп отыру, соның барлығына бірдей тәрбие беру, оларды бағып, қағу, жеткізу ол оңай шаруа емес қой. Мен мектепте мұғалім болғаннан кейін өте қатал мұғалім болды ол кісі. Аямайтын, қас қабағының өзінен қорқатынбыз. Әкемізден сөз естіп қалмасақ екен деп жүретін едік. Сондықтан не болса да әкемді қуантайыншы деп өмір сүрдік біз. Әкеміз жақсы қуанса екен, әкеміз күліп отырса екен деп. Бір керемет оқиға мен есімде кетпейтін бұл әкем менен әжемнің арасындағы махаббат. Әжеміздің жалғыз ұлы болды да, кейіннен біз төртеуміз әжемізбен қалдық та, кейінгі анамызбенен, балаларменен әкеміз мектептің жанына барды. Бөлек жақын жерден үй алып, сонда әрбір сенбі күндері әкеміз біздің жаққа келетін. Ол кезде кәдімгідей той болады біздің үйде. Көрші қолаңның бәрін апам шақырып, ет асып кәдімгі. Сосын бір аптада кейде әкеміз келе алмай қалады. Сөйтіп араға бір апта салып, келесі аптада келген кезде екеуі құшақтасып бір жылайды жаңа жерде. Кәдімгі бір апта, екі апта бұрын ғана көрген баласын бірнеше жыл бойы көрмеген сияқты сонда бір-бірін сағынып отыратын. Сон біз отырып үйде әкеміз келген кезде жаңағы нан турап отырамыз. Сонда жаңағы апам бізге ұрсады, қайда қарап отырсың? Ана бала қолын кесіп алатын болды ғой дейді жаңағы әкеміз нан турап жатса. Сен тура дейді жаңағы. Сонда жаңағы әкеміз елуге келсе де кішкентай баласы сияқты көрді. Сөйтіп әжеміз 90 жас жасады. Сол 90 жасына дейін әкемізді кәдімгі бір кішкентай баласындай еркелетті. Әкеміз де кәдімгі анасына деген махаббаты, ондай махаббатты мен көрмедім еш уақытта. Бір керемет өкісілердің арасында ерекше байланыс бар еді, ерекше махаббат бар еді. Шіркін ойлайын, осындай балалардың барлығы бірдей анасын осылай құрметтесе ғой, осылай сүйсе ғой деп. Әкесінде әрдайым еске алып айтып отыратын. Кейіннен енді апам өмірден өткеннен кейінде біздерді басымыз қосылған кезде апам сүйдеуші еді, апам бүйдеуші еді деп сағынып еске алып отыратын еді. Өмір дегеннің өзі осындай бір сағыныштардан тұрады екен. Өмір бір орында тұрмайды, кейде соны біз мән бермейміз. Әсірсе жас кезімізде өмір бақи бірге жүретін сияқты ата-анамыз қасымызда. Біз де мәңгілік жасайтын адам сияқты көреді екенбіз өзімізді. Соны алдын ала өзім жаңағы сезгендей болып, осы туған жеріме мені қызметке шақырған кезде бір жағы, бір ойым сол әкемнің жанында болайыншы, кішкентайда болса сол әкеме бір жақсылық жасайыншы жақын жерден деп сол осы Алматыдағы жұмысымды тастап Таразға бардым. Сөйтіп сол жақта 4 жылдай бірге болдым өмірінің соңына дейін әкемнің. Шында да әкенің ата-ананың қадірін тірі кезінде білу керек. Ата-анадан артық адамға жақын ешкім болмайды. Ата-ананың қадірін балалы болғанда білесін деген қазақ. Шында да біздің енді қазір өзіміздің бала шағамыз бар. Сол балаларға деген махаббатымыз жүрегіміздегі. Оларды қалай өсірдік, қалай тәрбиеледік. Мінекей соның барлығы бүгінде өзіміздің басымызға келіп жатыр. Шіркін-ай, мына өмірге қандай қылып мені алып келіп еді ата-анамыз. Қалай бізді аяғымыздан тұрғызып, тәй-тәй бас қызып, түні құсын 4 бөліп, 4 бөліп емес, 10 бөліп біздерді осылай өсірді. Мінекей сөйткен ата-анамызды біз қай уақытта болғанда да ұмытпай еске алып жүруіміз керек.
оларға Құран бағыштап, шамамыздың жеткенше солардың жақсы игі істерін өзімізден кейінгі балаларға үйретіп отыру біздің парызымыз деп ойлаймын.